Талап мектеп бөбекжай кешені жақсылық керуені номинациясы бойынша менің отаным менің бастамам аудандық шығармашылық жобалар байқауы жақсылық керуені номинациясы. Жобаға қатысушы 8-ші сынып оқушысы Мақсутова Эленора Айдосовна, жетекшісі әлеуметтік педагог Ибрашева Арайлым Нұрлановна. Жобаның тақырыбы жақсылық жасап жарысайықшы. Жобаның мақсаты қамқорлыққа, мейірімге мұқтаж адамдардың жүрегін жылытып, өмірді жақсылықпен нұрландыру, жас ұрпақты риясыз қызмет етуге ынталандыру. Жобаның міндеттері көрсетілген мәселелерді зерттеу, жобаны іске асыру аясында іс-шаралар жоспарын дайындау, алынған нәтижелерді талдау және ұсыныстар жасау. Жобаның өзектілігі өз еркімен, жан қалауымен біріккен адамдар басқаларға риясыз сүйіспеншілікпен жақсылық жасап, қамқор болса, әр адам риясыз өз шуылымен бөліссе, барлық адамдар бақытты болар еді. Адамгершілік құндылықтар негізінде өмір сүру қоғамда ғана емес, мемлекетімізді, әлемді көркейтер еді. Мейірімділік адамдар арасындағы сыйластық, кеңпейілділік, жанашырлық, ізгі ниет секілді қасиеттерге негізделеді. Мейірімділік адамның жоғарғы адамгершілік белгісі ретінде оның бүкіл тыныс тіршілігін, жан дүниесін жадырататын, шат-шадымы мен тіршілігі үшін қажетті аса маңызды қасиеттердің бірі болып саналады. Шынайы мейірім болу, өзінен гөрі басқаларға қамқор болу. Өзгенің мүддесін өз мүддесіне жоғары қою деген сөз. Мейірімді адамдар әрқашан басқаларға көмекке келіп, әрке жақсылық жасағысы келіп тұрады. Күтілетін нәтиже өзіңмен қатар қажет екендігін және өз бетімен өмір сүре алатындығына сенім қалыптасады. Оқудағы негізгі қиындықтары жойылады. Әлеуметтік, адамгершілік қасиеттері дамиды. Жағымды мінез-құлық қалыптасады. Жағымды әлеуметтік ортаға қалыптасады. Жобаның жоспары кіріспе, жақсылық жасап жарысайықшысы. Негізгі бөлім ерекше білімді қажет ететін балалармен жұмыс бағыты. Ерекше білімді қажет ететін балалармен атқарылған жұмыстар. Еріктілер тобымен ардагер ұстаздарға, мұқтаж жандарға көмектесу. Қорытынды. Оқушылардың жақсылық құндылығы туралы, жақсы адам туралы түсініктерін кеңейту және жақсылық пен жамандықтар қатар жүріп, адам өмірінде сан қилы белең көрсететін ұғымдар. Жақсылықтың адам өміріндегі мәні мен жақсылық жасаудың қуаныш әкелетіндігін сезіндіру. Жақсылықты түсіну, жақсылық жасауға тәрбиелеу. Жақсылық жасаудың адаммен қарым-қатынастағы мәдениетін түсіндіру. Жақсы істер жасай білу. Іскерліктерін дамыту, қайырымды, қамқор болуға тәрбиелеу. Негізгі бөлім ерекше білімді қажет ететін балаларды әлеуметтендіру мәселесін қарастыруда қалыпты оқушыларды әлеуметтендіру мен ерекшелігі бар оқушыларды әлеуметтендіру арасындағы байланысты ұтымды пайдалану қажет. Мектеп оқушылардың өмір тәжірибесін жинақтайтын, әлеуметтік ортаға бейімделу тәсілдерін меңгеретін шағын қоғамдық орта. Оның ішінде сынып ондағы жақын араласатын жекелеген құрбылары оқушының әлеуметтенуіне ықпал ететін факторлардың бірі. Өзара ықпалдасу, араласу, қарым-қатынас орнату нәтижесінде олар өзара бейімделеді. Қалыпты оқушылар ерекше оқушының өзгешеліктеріне қарай қарым-қатынас орнатады. Осы тұста олардың арасында педагогтер түседі. Сынып жетекшісі, әлеуметтік педагог, психолог, логопед, дефектолог, пән мұғалімдері және ата-аналар. Еріктілер тобының ұйымдастыруымен қайырымдылық айларында ауылымыздың қарт ата-әжелеріне, ардагер ұстаздарға отындарын жарып, ауласының қарын шығарып, айналасын жинап көмек қолын созу туралы түсінік беріледі. Жобаға қатысушылар мектеп оқушылары, қарттар және ата-аналар, мектеп ұжымы, ұстаздар, кіші қызметкерлер. Мейірімділік, махаббат, қайырымдылық, адалдық секілді ақ жүректен шығады. Кір тигізбей ұста ойыннан өресің, мейірім етсең мейірімділік көресің. Аудандық, облыстық, республикалық басылымдарға жарияланған мақалалар. Бала тәрбиесі ортақ міндет. Бала тәрбиесі оның дүниеге келген күннен басталуы керек. Баланың дүниені түсінуі отбасынан басталып, әрі қарай жалғастырушы шарт. Қазақ халқында баланы қайратты, жігерлі, ақылды, тәрбиелі болып өсуіне айрықша мән берген және әр отбасында басты мәселесінің бірі болған. Бала біздің болашағымыз, біз олардан үлкен үміт күтеміз. Бала мен ата-ананың, тәрбиеші мен баланың арасында кісілік, жағымды эмоционалды, жақынды қарым-қатынастар орнатылса, бала бойынан аса күшті қасиеттерді, мейірімділік, қамқорлық, дағдыларын қалыптастыруға болады. Баланы дұрыс бағытқа бұрып, жол көрсетіп отырмасақ, бұл өте қауіпті. Үрдіс. Баланы ұялы телефоннан, теледидардан алыстату мақсатында балалармен көптеп жұмыс жасаймыз. Әр күнін қызықты өткізіп, қимылды ойындар ойнату барысында жақсы жаман түсініктерін қалыптастырып, ойына сіңіреміз. Бала тәрбиесіне ата-анамен бірлесе, тәрбиеші де атсалысады. Әр күнімізді жарқын өткізгіміз келсе, бала тәрбиесіне мән беріп, жан-жақты қолдау білдіруіміз керек. Менің еңбек жолындағы жетістіктерім. Оқушылардың жеткен жетістіктері.